Сәлеметсіздермен, құрметті көрермендер. Сіздермен бірге мен, нейрохирург, медицина магистрі Мыңжылқы Бердіқожаев. Жаңа жыл халықтың асыға күтетін мерекелерінің бірі. Жаңа жылдан жақсы жаңалықтар, жаңа үміттер күтеміз. Әдетте әр отбасының дастархан жаюдағы өз дәстүрі бар. Дәрігер ретінде мен осы мереке кезінде адамдардың денсаулығына алаңдаушылық білдіремін. Аста тоқ дастархан майлы тағамдар біздің денсаулығымызға бір күнде жасалған соққы іспетті. Қуырылған майлы тамақтарды көп мөлшерде тұтынудың соңы іш құрылысының жұмысына орасан нұсқан келтіруі мүмкін. Бүгін біз панкреатит, ұйқы безінің қызметі мен оның біздің ағзамыздағы роліне тоқталмақпын. Алдымен дәрігерлер жиі қоятын панкреатит диагнозына анықтама берейік. Панкреатит бұл ұйқы безінің дегенеративті қабыну процесі. Бұл аурумен ауыратындардың негізгі бөлігі майлы тамақ, алкогольді көп пайдаланушылар, тамақты көп тұтынатындар. Міне осындай факторлардың әсерінен ұйқы безінде протеолиттік ферменттер белсенді бөлінеді. Салдарынан қабыну процесі пайда болады. Сонымен қатар бұл ауруды тудыратын тағы да бірнеше себептер бар. Олар өт жолдарының аурулары, 12-лі ішек, ұлтабар аурулары, тамырлардың склерозы, қант диабеті, гипертония, жүктілік болуы мүмкін. Дәрігер ретінде баса назар аудартқым келетін төмендегі факторларға тоқталғым келеді. Алкоголь тағамнан, химиялық қолданулар дертке апаратын бірден бір жол. Кейбір жағдайларда дәрі-дәрмектердің де кері әсері туындап жатады. Ол кезде де адам ағзасы қиындыққа тап болып, соңы ұйқы безін бұзумен аяқталады. Адамның басты жауы ол артық тамақтану. Шамадан тыс мөлшерде тойып ішу өте зиян. Сондай-ақ түрлі инфекциялық ауруларды панкреатитті тудыруы мүмкін. Бұған ағзадағы аллергизацияны генетикалық бейімділікті де қосуға болады. Жалпы ұйқы безі ол ағзаның кішкентай ғана мүшесі. Алайда ол ағзадағы маңызды функцияларды атқарады. Соның бірі ас қорытатын ферменттерді бөлу және инсулинді бөлу. Егер инсулиннің бөлінуі бұзылған жағдайда қант диабет ауруы пайда болады. Өткір панкреатиттің симптомдары қатты уланудың симптомдарына ұқсайды. Қабыну кезінде ұйқы безі бөлінетін ферменттер ұйқы безінде немесе түтікшелеріне тұрып қалады. Бұл безді зақымдайды. Қанға түскен жағдайда жалпы улану интоксикация симптомын туғызады. Енді осы аурудың басты белгілеріне тоқталайық. Ауырсыну панкреатиттің ең айқын симптомы. Науқас ауырсынуды бұрап немесе сыздап ауырту сияқты сипаттайды. Уақытылы медициналық көмек көрсетіліп, ауырсынуды баспаса, науқаста ауырсыну шогы болуы мүмкін. Ауырсыну асқазан ортасында, оң жақтағы қабырға астында болады. Ұйқы безінің зақымданған орны ауырады. Егер без түгел зақымдалған болса, құрсаулап ауырады. Ең алдымен дене қызуының көтерілуімен қан қысымының ауытқуы болады. Бет түсінің өзгеруі де осы дерттің себебі болуы мүмкін. Бастапқыда бет терісінің түсі бозғылт тартады, кейіннен сұр жасыл түске өзгере бастайды. Ақылық, жүрек айну, сонымен қатар ауыз кебу, кекіру симптомдары да мазалайды. Тағы бір айқын белгі ол құсу. Панкреатит кезінде құсқанда науқас өзін жеңіл сезінбейді. Іштің өтуі немесе қатуы да мүмкін. Науқастанған адам көп ентігеді. Оның үздіксіз ентігуінен жабысқақ тер мазалайды. Тілге сары кілегей қонады. Іш терісінің түсі өзгеріп, көз ағының сарғаюы байқалады. Панкреатит ауруын қалай емдеуге болады? Өткір панкреатит қауіпті ауру саналады. Сол себепті ауруды стационарда дәрігер бақылауында емдейді. Панкреатитке күдік туған жағдайда жылдам жедел жәрдемді шақыру тиіс. Жедел жәрдем келгенше науқастың жағдайын жеңілдету үшін ауруды басуға нож, папаверин секілді дәрілерді ішіп, тамақты ішпей, төсек режимінде жатуы тиіс. Стационарда дәрі-дәрмек қабылдайды. Алайда дәрі-дәрмек көмектеспеген жағдайда немесе деструктивті панкреатитте, панкреонекрозда, сонымен қатар құрсақ қуысының қабынуында хирургиялық ем қолданылады. Бұл асынған дерттің ең соңғы емі саналады. Ауырмаудың жолы қандай? Темекі, алкогольден бас тарту. Шамадан тыс тойып тамақтанбау. Кофеден бас тарту. Қара жасұнықты азық түліктер. Қырық қабат, қызылша, сәбіз сияқты көкөністерді қайнатып не бұқтырып жеу қажет. Жалпы жеңіл тамақтанып,
диета ұстанған пайдалы. Құрметті көрермендер, жаңа жылдық отырыстар мен бас қосуларды азайтқан дұрыс. Қазір елдегі пандемияға байланысты бұндай отырыстар сізге де жақындарыңызға да қауіп төндіруі мүмкін. Қонақ шақырып немесе қонаққа баруды әзірге азайтқан дұрыс. Жағдайға түсіністікпен қарайық. Сіздермен бірге болған мен, Мыңжылқы Бердіқожаев, денсаулықтарыңыз зор болсын.